Қазақстанда мемлекеттік қызметкердің имиджін өзгертетін уақыт келді. Мамандар Түркістан қаласында өткен әдеп жөніндегі уәкілдердің республикалық форумында осылай деді. Сөздерінше бүгінде жастар мемлекеттік қызметте жұмыс істегісі келмейді, себебі мұнда еркіндік жоқ. Маған осы мемлекеттік қызметтің бір имиджін өзгертетінде кез келген сондай уақыт келген сияқты болып көрінеді. Өйткені мысалы Европаның талай елдерінде болып жүрсіздер, бізде болдық мемлекеттік қызметшілер. Біздегідей мына костюм шалбарды киіп, қатып, сықиып, киініп, жаңағы күнделікті ондай жүре бермейді, емін еркін жүреді. Жаңағы еркіндік деген мәселеден осындайдан шығатын шығар деп ойлаймын. Іс-шара мемлекеттік қызметтер істері агенттігінің бастамасымен ұйымдастырылды. Жиында қоғамға үлгі бола алатын тиімді мемлекеттік аппаратты құрудың жолдары кеңінен талқыланды. Агенттік төрағасы форум аясында нендей мәселелерге баса назар аудару керектігін айтты. Егер де қандай да бір теріс әрекет жасап, құқық бұзушылық жасап жүрген азамат, мемлекеттік қызметші болсын, жай жұмыскер болсын, бәрібір бұл жерде адамға жаңағы өзімен қолмен жасалғанды мойынмен көтерткізіп, сол арқылы оның ойлауына және те дұрыс жаңағы ой түйіндеуіне біз көмектесуіміз керекпіз. Сол арқылы Қазақстанда біз құқықтық мәдениетті қалыптастырамыз және те кез келген ұйымның ішінде тәртіпті орнатамыз. Кездесуде сөз алған облыс басшысы форум жұмысына сәттілік тіледі. Сондай-ақ Дархан Сатыбалды бүгінде Түркістан облысында 6000-ға жуық мемлекеттік қызметші жұмыс істейтінін атап өтті. Киелі Түркістанда мемлекеттік қызметші мінез құлқының жаңа моделіне арналған форум өтіп жатқаны бізді қуантады. Себебі облысты білесіздер, бізде ең қалың орналасқан халық саны жағынан 2,2 миллионға жуық халықтарымыз бар, оның ішінде 6000-ға жуық мемлекеттік қызметші жұмыс істейді деген. Бүгін таңда Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының 19 түлегі, болашақ бағдарламасының 5 түлегі шетелдерде білім алған 64 мемлекеттік қызметшілер өңіріміздің дамуына қызмет етуде. Айта кетейік, бәсекеге қабілетті мемлекеттік аппаратты құру мақсатында облыста өңірлік кадрлық резерв іріктеліп 32 қызметші жасақталған. Қазіргі таңда 3 резерв өкілі жоғары лауазымға тағайындалған.